Құрметті білім алушылар, бүгінгі сабағымызда ғұн мемлекетінің қалай құрылғаны және олардың оңтүстік, солтүстік ғұндары болып бөлінгені, сондай-ақ ғұн билеушілері Мөде, Джиджи және олардың Қытайға жүргізген соғыстары мен тарихқа үлкен өзгеріс енгізген халықтардың ұлы қоныс аударуы және Еділ патша бастаған ғұндардың Еуропаға жорығы жөніндегі қызықты мәліметтерге назар аударайық. Ғұн мемлекетінің құрылуы. Ғұндар тарихта жақсы белгілі, біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырдың соңына қарай ғұндар бірігіп әскер жасақтап, өздерінің мемлекетін құрды. Алайда ғұндардың алғашқы билеушісі Тұман Шаньюйдің тұсында қытайлармен жүргізген қақтығыстан мемлекет біршама әлсіреді. Ғұн мемлекетінің айтарлықтай нығайып күшеюі Мөде Шаньюйдің есімімен байланысты. Ол ғұндардың Шығыс империясын біздің заманымыздан бұрынғы 209-174 жылдар аралығында басқарды. Мөде Шаньюй ғұн мемлекетінің нығайту мақсатында Қытайдың шекаралық аудандарына жорықтар жасап, оған күйрете соққы береді. Қытайлар ғұндардың қорғану мақсатында біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда бар болғаны 2 жыл ішінде ұзындығы 5000 шақырым, биіктігі 6-10 метр, ені 5-6 метр әскери қорған салғызуға мәжбүр болады. Ол тарихта Ұлы Қытай қорғаны деп аталады. Біздің заманымыздың 2-ші ғасырда ғұндар оңтүстікте Қытайдағы хан әулетін жеңіп, біздің заманымыздағы дейінгі 188 жылы Қытайдағы хан әулетінің императоры Гао Цзу ғұндардан жеңілгеннен кейін Мөденің алдына бас иіп, тыныштық пен бейбітшілік туралы келісім шартқа қол қоюға жыл сайын салық төлеп тұруға мәжбүр болады. Ғұндардың қазақ жеріне қоныс аударуы. Этникалық құрамы жағынан әртекті көшпелі тайпалардың Орталық Азиядан Қазақстан аумағы арқылы батысқа қарай жылжуы тарихта халықтардың ұлы қоныс аударуы деп аталады. Біздің заманымыздан бұрынғы 55 жылы ғұн мемлекеті өзара ішкі тартыстар мен сыртқы қысымдардың әсерінен күйреуге ұшырап, оңтүстік және солтүстік ғұндар мемлекеті болып екіге бөлінеді. Мемлекеттің оңтүстік бөлігін Хуанке Шаньюй, ал солтүстік бөлігін оның інісі Джиджи басқарады. Солтүстік ғұндардың ордасы Моңғолияның солтүстік батысындағы Қырғыз Нұр көлінің маңына орналасқан. Осы жерден олар үйсін тайпаларына және Қытайға жорықтар ұйымдастырды. Солтүстік пен оңтүстік ғұн мемлекеттері арасында жер мен билік үшін өзара қырқыс басталды. Уақыт өте келе оңтүстік ғұндары хан империясына бағынды. Біздің заманымыздан бұрынғы 55 жылы Қазақстан жеріне бірінші қоныс аударудағы ғұндарды Джиджи басқарды. Олардың бір бөлігі Тянь-Шаннан өтіп, Қаңлы тайпалық бірлестігімен көрші қолаң отырды. Қаңлылармен одақтаса отырып, ғұндарды біріктіру мақсатын көздеген Джиджи өз қарауындағы ғұн тайпаларымен бірге оңтүстік шығыс Қазақстан жеріне қоныс аударады. Осындай жағдайда Қаңлы ханы Джиджимен одақ құрып, оны үйсіндерге қарсы пайдаланбақ болады. Осы мақсатмен Қаңлы ханы Джиджиге Талас алқабынан жер бөліп беріп, өзінің атты әскеріне қолбасшылыққа тағайындайды. Алайда Джиджи бастаған ғұн тайпалары Қаңлылардың үмітін ақтамайды. Осыдан кейін Джиджи Қаңлы билеушісінің қосынан қуылып, Талас өзенінің жоғарғы жағына кетіп, сол жерден өзіне қала тұрғыза бастайды. Джиджидің күшеюінен Қытай империясы қатталаңдайды. Көп кешікпей жалпы саны 40 мыңдай біріккен Қытай және үйсін әскерлері оған қарсы жорыққа шығады. Біздің заманымыздан бұрынғы 36 жылы Джиджи мен Қытай әскерлері арасындағы Талас аймағындағы шайқас 2 күнге созылады. Джиджи өз қаласын қорғауда римдік қолбасшы Марко Крас армиясының жауынгерлерін пайдаланады. Алайда ғұндардың қаһармандықпен қорғағанына қарамастан, қытайлар қалаға басып кіріп, қамалды басып алады. Джиджи және оның әскерлері мен көптеген туыстарын қосқанда барлығы 1518 адам тұтқынға түседі. Қытайлар Джиджиді басып алып, 1200-дей жауынгерлерін үйсін мен Ферғана билеушілеріне сыйға тартады, қалғандарын өлтіреді. Ғұндардың Еуропаға жорығы.
Ғұндардың батысқа қарай қоныс аударының екінші толқыны біздің заманымыздағы 93-ші жылы басталды. Қоныс аудару кезінде кейбір тайпалар ғұндармен одақтасып біріксе, кейбір тайпалар ығыстырыла бастады. Өз кезегінде ғұндардың қысымы орталық Қазақстандағы Сырдарияның солтүстігіндегі, сондай-ақ Арал теңізі мен Каспий аймағындағы тайпаларды қозғалысқа түсірді. Бұл үрдіс толқыны секілді үздіксіз жүріп, біздің заманымыздағы 2-5 ғасыр аралығында 300 жылдан астам уақытқа созылды. Ғұндар біздің заманымыздың 4 ғасырында Еуропаға дейін жетіп, шығыс Рим империясына шабуыл жасайды. Ғұндардан бірінші болып соққыға жығылғандар Азов теңізі өңірін мекендеген аландар осетиндер еді. Біздің заманымыздағы 5 ғасырдың басында ғұндардың билеушісі Ругила Дунай жерін басып алып, қазіргі Венгрия жерінде Батыс ғұн империясын құрайды. Ғұндардың Еуропа тарихындағы терең із қалдыруы даңқты қолбасшы Еділ Атилла патшаның есімімен тығыз байланысты. Біздің заманымыздағы 433 жылы ғұн патшасы Ругила қайтыс болғаннан кейін мемлекет билігі оның немересі Еділдің қолына көшеді. Еділ патшаның есімі бұлайша кездейсоқ аталмаған. Біздің заманымыздағы 5 ғасырда Аттила 100 мың әскермен Батыс Рим империясына қарсы шайқасқа шығады. Бұл шайқас біздің заманымыздағы 451 жылы Галлиядағы Орлеан қаласының түбінде ғұндар мен римдіктердің арасында бір тәуліктен астам уақытқа созылған атақты Каталаун шайқасы еді. Шайқас нәтижесінде ғұндар римдіктерді ойсырата жеңеді, алайда Атилла әділдік танытып, өз әскерлерінің дүние жүзі мәдениетінің астанасы Рим қаласын басып алуға, тонауға жол берген жоқ. Біздің заманымыздағы 453 жылы Атилла жұмбақ жағдайда қайтыс болғаннан кейін Батыс ғұн империясы ыдырап кетті. Назарларыңызға рахмет.